Біздің Самарадағы фармацевтикалық өндіріс кәсіпорны дәрі-дәрмектер нарығында 20 жылдан астам уақыт жұмыс істеді. Өткен жылы біздің зауыттың басшылығы өндірістегі процестерді жетілдіруге, жабдықтың жұмысын оңтайландыруға шешім қабылдады. Өндірісті дамыту жөніндегі жалпы жиналыста талдау зертханасының жетекші инженері талдау және зертханалық жабдықтарды жаңартуды ұсынды. Зертханалық жабдықтарды пайдалана отырып, ылғалдылық деңгейінің, балқу уақытының, мөлдірліктің, ерудің, қатылық, қалыңдық, тұтқырлық параметрлерінің көрсеткіштерін бақылады. Шикізаттың, дадын өнімнің сапасын анықтау бойынша көптеген талдамалық операцияларды біз тексеру көрсеткіштерін жүре қамтамасыз етпейтін техникалық ескірген талдамалық жабдықтарда жүргіздік. Кәсіпорында мен өндірістің жетекші технологы ретінде 15 жыл жұмыс істедім. Және маған қатылық параметрін анықтауға арналған таблеткалар мен түйіршіктердің қатылығын анықтайтын анализатор табу және сатып алу міндеті жүктелді. Мен аналитикалық зертхананың жетекші инженерінен қажетті параметрлерді алдын ала анықтап, іздеуді бастадым. Инженер сынақтың максималды дәлдігі плюс-минус 0,05 на аралығында болуы керек деп түсіндірді. Олар кепілдік қызметтерін, сызбаларды, пайдалану нұсқаулықтарын ұсынады. Өндірілген жабдықты орнатуды және орнатуды жүзеге асырады. Мен оның кеңесіне құлақ түрдім. Мен интернетте Нидерландыда фармацевтикалық жабдық шығаратын бір компанияны таңдадым. Оларға сайтқа кіріп, машинаның қажетті параметрлері мен мүмкіндіктерін көрсететін хат жаздым. Мен нақты көлікті көрсетпедім. Олар маған не ұсына алатындығын көргім келді. Бір аптадан кейін мен жауап алдым. Олар мұнда машиналарды шығармады, бірақ оларды келесі жылдың соңына дейін тапсырыс берушінің өтініші бойынша жасап, шығара алады. Біз үшін бұл өте ұзақ, сондықтан мен жабдық өндірушілерін іздеуді шештім. Интернеттен планшеттер мен түйіршіктердің қаттылығын талдаушы Қытайдан компания тапты. Мен оларға қоңырау шалып, олар осында жабдықты жеткізе алатындығын нақтыладым. Олар ұқсас көлік бар деп жауап берді. Менеджер менің телефон нөмірімді сұрады және ол өз кәсіпорнының инженерімен автоматты жабдықтың мүмкіндіктері туралы сұраған кезде кешке қоңырау шалатынын айтты. Алайда, кешке ол қоңырау шалмады. Мен олармен келесі күні байланысқа шықтым. Менеджер сұранысты дизайн бөліміне жібергенін және жауап болған кезде ол менімен хабарласатынын айтты. Бұл маған бір түрлі болып көрінді. Жауапты қашан күту керек? Жауапты қанша күту керек? Клиентке мүлдем іскерлік көзқарас емес. Мен таблеткалардың қатылық анализаттарын іздеуден бас тарттым. Содан кейін мен Мәскеудегі фармацевтика саласына арналған жабдықтарды өндірушілер форумында дәрі-дәрмектер мен зертханалық жабдықтарды өндіруге арналған жабдықтарды іріктеумен және жеткізумен арналысатын маманмен танысқаным есіме түсті. Мен таптым, оны визитка, және де оны мен тексеру үшін шешім қабылдады. Нақты ма жеткізумен арналысады, автоматтар үшін фармацевтика саласын. Ол үшін мен оның компаниясының сайтын таптым, ондағы ақпаратты мұқият зерттедім. Маған сайттың заманауи болғаны ұнады. Жабдықтың жұмысы туралы бейнероликтер ұсынылды. Байланыс үшін көптеген байланыстар жасалды. Мен сайттың 2003 жылдан бері бар екенін байқадым. Компания жабдықтарды жеткізу нарығында ұзақ уақыт жұмыс істеп келеді және бұл табысты деп айтуға негіз береді. Мен менеджерге қоңырау шалдым. Ол мені есіме түсіргенін және тағы да естуге қуанышты екенін айтты. Мен таблеткалар мен түйіршіктердің қаттылығын анализатор іздетінімді айттым және қалаған машинаның сипаттамаларын атадым. Ол клиенттер арасында танымал және өндірісте тексерілген орнату нұсқасын ұсынды. Мен оны қарастыруға келістім. Менеджер маған паспортты, жабдықты пайдалану жөніндегі нұсқаулықты электронды поштаға жіберді. Сондай-ақ, ол дайын жеткізу процедурасын жүзеге асыруды ұсынды. Жабдықтың ұсынылған нұсқасы маған ұнады. Мен оны басшылықпен үлестірдім. Бір аптадан кейін біз таблеткалар мен түйіршіктердің қаттылығын анализатормен қамтамасыз ету туралы келісім жасастық. Келісім шарт жасалғаннан кейін 30 күн өткен соң менеджер маған қоңырау шалып, жабдық дайын екенін және бір аптадан кейін оны жеткізуді жүзеге асыратынын айтты. Көлік шартқа сәйкес 30 күннен кейін жеткізілді. Жабдық мен қалағанда қарапайым және ыңғайлы басқару элементтерімен ықшам болды. Анализатор жұмысының мәні оған қысым жасау болып табылады, және бұл планшет жасанды түрде қысылады.
Бұл процесс шоғары дәлдіктегі сенсормен бақыланады. Қатылық көрсеткіштер алдыңғы панельде көрсетіледі. Зертхана инженері, мен, соның ішінде, таблеткалар мен түйіршіктердің қатылығын талдаушының ұсынылған нұсқасына рыза болдым. Анализаторды таңдауына болған жоқ.